Оңтүстік Суданда миллиондаған адамға ашаршылық қаупы төніп тұр. Өткені бұл елде соңғы бірнеше аптада үкімет әскері мен көтерілісші топтар арасындағы қақтығыстар күшейіп, халыққа азық-түлік жеткізу мүмкін болмай отыр. Қазір халықаралық гуманитарлық ұйымдар тұрғындарға көмек жеткізіп жатыр, алайда ол жәрдем жеткіліксіз. Өткені аштыққа душар болғандардың саны 4,5 миллионнан асып кеткен. Оңтүстік Судан әлемдегі ең жас мемлекеттердің бірі. Дегенмен билікке талас кесірінен мұнайға бай мемлекет әлі даму жолына түсе алмай келеді.